Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен, Әділ. Бүгінгі видеода мен сіздерге Killem дейтін проекттің аирдропын айтатын боламын. Ешқандай қиындығы жоқ, сіздер осы сайттың токенін аласыздар. Бұған қатысу үшін сіздерге жай ғана кошелек керек. Осы сайтқа кіресіздер төмендегі сілтеме арқылы. Сосын мына жерде «Подключить кошелек» деген болады или ағылшынша «Connect wallet» деген болу керек. Соны басып, кошелектеріңізді қосасыздар. Содан кейін мына жерде «Start for free» дейтін болады. Осыны басып, мына жерде тапсырмалар шығады. Короче, Инстаграмға тіркелу, Телеграмға тіркелу, Ютубқа тіркелу дейтін сондай не тапсырмалар шығады. Соның бәрін орындап тастайсыздар. Содан кейін сіздерге 48 сағаттың ішінде осындай токендар түседі. Осындай токен түседі. Осы сайттың мынандай киім дейтін токендары түседі. Бұл токендар қазір Панкейкта уже сатылуда, бірақ бағасы аз. Бізде дейтін қашан екенін білмей тұрмын. Менде дейтін уақыты бар еді, ұмытып қалып тұрмын. Осы айдың соңына қарай бізде листинг болады. Листинг популярный биржаларда болу керек. Сол жақта болған кезде бұның бізде токендардың бағасы өседі. Сіздер осы сайтқа кіріп тіркелесіздер. Тіркелгенде жай ғана кошелекті қосасыздар. Содан кейін тапсырманы орындайсыздар. Сосын сіздерге 48 сағаттың ішінде осы жерге осы нелер түседі, токендар түседі. Сосын бұл токендар түскесін, бұны сіздер өздеріңіздің Метамаскта кошелектеріңізге қосып қою керек. Мен уже қосып қойдым. Міне, менде ол түсті. Міне, 82 токен бар. Так, бұны қалай қосады, соны көрсетіп жіберейін қазір тез тез. CoinMarketCap қа кіресіздер. Кім CoinMarketCap та жоқ, тіркеліңіздер. Міне, осы сим дейтін токенді аламыз және де мына жерде Binance Smart Chain деген бар. Осыны копировать етеміз де, бүйтіп кошелектерімізді басамыз. Сосын мына жерде асқа түсіп, «Импорт токенов» дегенді басамыз да, осыны қоямыз. Сосын сіздерде шығады. Менде уже бар, сіздерде болмайды. Сол үшін сіздер өздеріңіз осы жерге қоюларыңыз керек. Содан кейін сіздің кошелегіңізде көрсетіп тұрады қанша токен бар екенін. Сондай ақ адам шақырсаңыздар, сіздерге 10 токен береді әр шақырған адамға. KLM дейтін проектқа аирдропына қатысып кетіңіздер. Бір 5 минут кетеді, максимум 5-10 минут. Сосын сіздер осы токенді аласыздар. Қазір бұның бағасы енді өте аз. Так, қанша еді? 3,15 доллар екен қазір, 3,15. Мен Панкейкке барып сата аламын, бірақ мен әзірге күтетін боламын. Алдағы уақытта басқа биржаларға шыққасын, бағасы өсу керек, содан кейін сатамын. Сіздер де осылай қатысып кетіңіздер. Достар, біздің Телеграм каналға тіркелуді ұмытпаңыздар. Бұл жақта ең бірінші шыққан жобаларды мен, аирдроптарды осы жаққа саламын. Ешқандай ақша адам салып керек емес, жай ғана тіркелу, там тапсырма орындап тастау, сондай нәрселер. Сол үшін сіздерге тегін токендар береді, оны сіз сата аласыздар. Біздің ВК тобымызға тіркеліп кетіңіз және де YouTube каналымызға да жазылып кетіңіздер. Осымен видео аяқталды. Сау болыңыздар, келесі видеоларда кездескенше.